Біздің балаларға көздерінше айтайын, тобымыздың аты 91 дейді. 86 жылы біздің боздақтар алаңға шыққан кезде не үшін шықты? Қазақ елін ең бірінші қазақ басқару керек. Біз қазақи болмысымызды жоғалтып бара жатырмыз. Біз өзіміздің ұрпағымыздың азғындамауы үшін осы басымызды ажалға тігіп, осы империямен бір күресейік деді. Ол кездегі империя басқа болатын. Қазір бүкіл дүние жүзінде осындай аздаған ұлттарды жойып жіберудің үлкен процесс жүріп жатыр. Ол мылтықпен атпайды ешкім. Бірінші дінін жоқ қылады, екінші салт дәстүрін жоқ қылады, үшінші қарапайым сол мемлекеттің азаматтарының еркектігін жоғалтады. Ол Европадан үстінен басып таптап тастаған процесс ол Европаның. Қазір Европада сол телевизорға еліктеу арқылы жаңағы Элтон Джон секілді әншілердің ашық, бұндай нәрседен ұялмау керек, бұл жаңалық, бұл жаңашылдық дегеннің кеселінен бүткіл бәленбай буын бұзылып іріп бара жатыр. Балалардың музыкалық бағытында ешқандай нем жоқ. Бұлардың мәселе не? Сыртқы болмысында. Бұлар бір нәрсені түсінбейді. Сендер телевизор арқылы біздің бала-шағамызды тәрбиелеп отырсыңдар. Сендер қандай боласыңдар, ертең біздің бала-шағамыз сондай болады. Ол бірінші нәрсе. Екінші, бұл әлемде жоқ нәрсе болса бір жөнді. Түсінетін едім. Әлемде жоқ, біз жаңалық ойлап таптық десе. Бұл Кореяның группалары тізесін шығарып тастаған стиль. Осылай шашын бояп, жігіттердің өзінен бір-ақ нәрсе сұрағым келеді. Мен әкемнің әскерде түскен суреті бар былайынан. Мақтанып көрсетем. Мынау менің әкем деймді. Ертең сендердің балаларың болады. Мынау менің әкем деп көрсеткен кезде осындай түрлерін көрсетем. Ең негізгі айтайын деген нәрсем, біз Қазақстан Республикасының азаматы болғандықтан, мен осы елдің азаматы болғандықтан, суын ішкеннен кейін, менің тәрбием, ол ешқандай 18 ғасырдың тәрбиесі емес, 70 жылдардың тәрбиесі емес, міне мен ұстазым отыр, өмір бойы бір нәрсесіне риза болам, бізді дәрет алдырмай сахнаға шығармайтын. Кезінде бала кезде бізде түсінген жоқпыз. Немесе апай ұрса береді, сахнаға дұрыстап шығыңдар, жуынып шығыңдар. Ол кезде біз түсінбейтінбіз бір ұрпақ тәрбиелеп жатқанымызды. Қазір қорқамыз. Біреу баласына келіп, мен балам сенің кесіріңнен осындай болды деп айтпас екен. Көрдіңіз ба? Сіздер мен мүлдем түсінбей отырсыздар. Мен сіздердің музыкалық бағыттарыңызды айтып отырған жоқпын. Еркек әйелге ұқсаса, әйел еркекке ұқсаса, оған Алланың лағынеті болсын дейді. Ол мен айтқан жоқпын, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Бұл біріншіден. Екіншіден, мен сіздерге шапан ки деп отырған жоқпын. Тек жігіттердің өзін айтып отырмын. Сендерге қарап, еліктеп, ұрпақ өсет жігіттер. Сіз көшпеген Алтайдағы кезіндегі жарықтық әруағынан айналайын Оспан Батыр, Сталин, Совет одағының батыры деген медальді берген кезде не деді? Мына жылтырақты қатыным тақсын деді. Мен отан қорғайтын адам, маған мылтық берсін деді. Міне осындай болмыста біз тәуелсіздігіміз енді буыны қатпай жатқан кезде не отан қорғай алмайтын, боянатын, жаңағы секір билегеніне мәз болатын ішкі эмоциямыз солай шығарамыз. Бұл біздің өмір сүруіміздің бағыты, ондайды барлығы айтады.